Assalamu alaikum, hürmetli jinalgan kavim. Eng alğaşkı kirispe sözümdü sizlerin ruhsatlarınızbın Muhammed Haydar Dulati'nin sözümen basa ruhsat etiñizder. Sen älimdi jaulap alma. Ötkeni onda sansız kaygı kasiret bar. Sen odan da adamnın jan dünyasını menger. Ol jerde kanşama älim bar ekenin köresin deydi. Бейбітшілік адамзаттың ең ұлы, ең асыл құндылығы екендігі сөзсіз. Күл әлемдегі тыныштықтың, бейбітшіліктің ең басты кілті сарымайдан қыл суырғандай саяси дипломатия, адами қарым-қатынас, мемлекет аралық сыйластық. Бір мемлекеттің басқа мемлекеттің территориялық тұтастығын, ішкі саясатын құрметтеуі. Ғалымдардың зерттеуіндегі адамзат тарихы алғаш рет хатқа түскеннен бергі кезеңге көз жүгіртсек, соңғы мыңдаған жыл ішінде, яғни атап айтқанда 5,5 жыл ішінде адам баласы 292 рет, 292 жыл ғана тыныштықта өмір сүрген деседі. Бұл өкінішті жайт адамзат санасының бағзы замандардан бері көп өзгермегендігінің көрсеткіші деп білемін. Әлі күнге дейін талай елдер соғыс зардабын тартып, экономикасы, руханияты құлдырап жатыр. Талай жазықсы жандар сол зұлматтың зардабын шегуде. Мұның барлығы бейбітшілік кеткен жерді берекесіздік жайлайтындығының айғағы. Соғыс отын тұтатпау. Бейбітшілік үшін күресу қазіргі 21-ші ғасырдың да ең өзекті мәселесінің бірі болып тұр. Біз неліктен мыңдаған жылдар бойы тату ғұмыр кешуді үйрене алмай келеміз? Осы сұрақ мені көптен бері мазалайды. Біз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жалпы адамзаттың ортақ мүддесі үшін неге біріге алмай келеміз? Бізге не жетіспейді сонда? Жалпы арандатып, үгіттеушілердің құйтырқы әрекеттері арқылы ел мен елдің арасына сызат түсіріп, жауластырып, өз амбицияларын жүзеге асыру мақсатында мыңдаған жандарды өлімге айдап жатқан соғыс құмарлықты қалай тоқтатамыз? Біз ол үшін не істеуіміз керек? Адам өмірін адам өлімімен құтқару, ол ешқандай да құтқару емес, ол тек сылтау. Шын мәнінде, адам өмірін адам өлімімен құтқару деген ойға қонымсыз, миға сыйымсыз нәрсе. Соның бәрін біле тұра әлі күнге дейін нәсілге бөлініп, дінаралық соғыс, ұлтаралық келіспеушіліктер белең алып тұрған заманда өмір сүріп келе жатырмыз. Адамзат бұл өмірде жаратушының емтиханынан өтіп жатқандығын ұмытып, пенделік тірліктен, кеудем соқ, өр көкіректіктен арыла алмай келеді. Шексіз амбициясымен соғыс бастап жүрген, өздерін ұлы санайтын кейбір держава басшылары басқа мемлекеттің ішкі тірлігіне араласып, олардың қалай өмір сүруін неге шешуі керек? Олар құдай емес қой? Мен өнер саласында қызмет етіп жүргендіктен әлемнің көптеген мемлекеттерінде болдым. Түрлі халықтардың мәдениетімен танысып жүрмін. Осы уақыт аралығында түсінгенім, кім қалай ойласа да халықтың жаманы жоқ. Ұлттың жаманы болмайды негізінде. Жаман ұлт деген ұғым жоқ. Тек сол уақыттың еншісіне көз жүгіртіп қарайтын болсақ, осы күнге дейін сол халықтың ойын бұрмалап, өзінің арам пиғылдарын жүзеге асырып жүрген мемлекет басшылары ғана бар. Ол шындық. Мейірбандық, татулық, адамсүйгіштік, бейбітшілік сынды ұғымдарды ту ете отырып, адамзаттың бірлігіне арналған The Story of One Sky, немесе қазақ тілінде Бір аспан тағдыры атты туындымды жарыққа шығарған болатынмын. Айтпағым, біз бәріміз нәсілге, ұлтқа, дінге, түрлі мемлекеттерге бөлінеміз. Бірақ біз бәрімізге ортақ жер ананың баласы екендігімізді ұмытпауымыз тиіс. Біз бәріміз бір аспан астында өмір сүріп жатырмыз. Бірде бір қасиетті кітап адамзатты жауыздыққа, өлімге, соғысқа шақырмайды.
Дин аралык согустун кайдан туундап жатканы мен үчүн түшүнүксүз. Неге десеңиз, бир да бир касиеттик китапта адамды канауга, адамды өлтүрүүгө үгүттөйтүн, насихаттайтын тармак жок. Эрешектердин качылыгы үчүн биздин мына өскөлөң урпагыбыз, сабилерибиз зардап чекпеуи тийиш деп ойлойм. Осы себепте биз дүрдараздыкка жол бермей, ар кашанда достас салуубуз кажет. Адамзат пен әлемнің ертеңі бүгінгі біздің қолымызда. Біз бір үйдің, бір мекеннің, бір аспанның перзентіміз. Мына осы уақытқа дейін түсінгенім, көп деген тұса, біздер ересек адамдар өзімізді сәбилерден ақылды санаймыз. Сәбилерге көп нәрсені үйретіп жатамыз. Білім беру мақсатында, басқасында дүниелер мақсатында оларға білім беріп, олардан өзімізді ақылды санаймыз. Бірақ бір ғана сұраққа жауап берсеңіздер. 2-3 адамның кесірінен әлем бойынша миллиондаған сәбилер дүние салып жатыр. 2-3 сәбидің кесірінен әлем бойынша миллиондаған ересектердің дүние салғанын ешқашанда естімегенбіз. Сонда кім ақылды? Біздер ме, әлде сәбилер ме? Біз бір үйдің, бір мекеннің, бір аспанның перзентіміз тағы да қайталап айтқым келеді. Ендеше менің бір аспан тағдыры деп аталатын шығармама арнайы түсірілген бейнебаянымды көруге шақырамын. Қабыл алыңыздар, назарларыңызға көптен көп рахмет.